Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, жетісу арнасында жаңалықтар топтамасы студияда Шыңғыс Қалиден, сурд аудармада Марат Құмабек. Алдымен аңдатпа. Бала өміріне төнген қауіптің бетін қайтарған арнайы жасақ жауынгерлеріне құрмет. Өңір басшысы облыстық ішкі істер департаментінің оқу-жаттығу орталығына барып бірнеше қызметкерді марапаттады. Жетісуда барымташылар деп аталатын толық метражды фильм түсіріледі. Шығармашылық ұжымды бүгін облыс әкімі Амандық Баталов қабылдады. Ер есімі ел есінде. Панфилов ауданында еңбек ардагері Азат Машуровқа көше берілді. 10 шілдеде Талдықорған қаласының тұрғыны өз ұлын өртеп жібермек болғаны ел есінде. Бала өмірі қыл үстінде тұрғанда қауіптің бетін арнайы жасақ қызметкерлері қайтарды. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов облыстық ішкі істер департаментінің оқу-жаттығу орталығына барды. Сол оқиғада ерлік көрсеткен жауынгерлерді марапаттады. Бұл оқыту орталығы облыс әкімінің қолдауымен құрылған. Мұнда полиция қызметкерлерінің оқу-жаттығу өткізіледі. Шатырлы қалашықта жауынгерлер дайындықтан өту үшін барлық жағдай жасалған. Мәселен, қызметкерлердің жатын орны, асхана, теориялық білім алу классымен қамтылып, арнайы тир да қойылған. Облыс әкімі арнайы жасақталған жауынгерлердің қызметімен де танысты. Олардың оқу-жаттығуларын тамашалап, дайындықтарын көрді. Сонымен қатар сәт сайын басым бәйгеге тігер мамандық иелерінің жұмысы маңызды екенін айтты. Әрі 10 шілдеде Талдықорған қаласының тұрғыны өз баласын өртеп жібермек болғанда, қайғылы жағдайдың алдын алған қызметкерлерге ризашылығын білдірді. Один из случаев, когда, видите, люди совершают вот такие безумные вещи. Отбасындағы жанжалдан кейін отағасы ұлын кепілге алған жағдайда кәсіби шеберліктеріңізді көрсетіп, басқа тұрғындардың зардап шегуіне жол бермей, баланы да отбасында аман алып қалғандарыңызға рахмет. Бұл ерліктеріңіз көпшілікке үлгі боларлықтай. Бұл деген сіздердің еңбектеріңіздің жемісі деп білемін. Оқу-жаттығу орталығымен танысқан облыс әкімі алдағы уақытта полиция қызметкерлеріне сәттілік тілеп, кәсіби шеберліктерін арттыруға арналған заманауи техникамен қамтамасыз етуге көмектесетінін жеткізді. Мадина Берікқызы, Антон Хатиновский, Жетісу телеарнасы. Жетісу жерінде отандық тағы бір тың туынды таспаланбақ. Танымал кинорежиссер Ерлан Нұрмұхамбетов өңірде барымташылар деп аталатын фильм түсіруді қолға алды. Бүгін шығармашылық топ өкілдерін облыс әкімі Амандық Баталов қабылдады. Барымташылар фильмі 90-шы жылдардың басындағы қазақ ауылындағы оқиғаны суреттейді. Шаруалар отбасында өскен 12 жасар баланың басынан кешкендері туындыда таспаланбақ. Олжас есімді жеткіншек әкесінен айырылған соң балалық шағы өзгеше өрбейді. Бірігіп түсірген фильм болғанымен, бұл қазақтың оқиғасы, қазақ жерінің оқиғасы, басты рөлде қазақтың оқиғасы. Сондықтан да бұл фильмнің болашағы зор деп ойлаймын. Фильмді біз 1,5 айда түсіреміз деп жоспарлап отырмыз. Және жапондар жағынан өте үлкен қызығушылық болып жатыр осы туындыға. Бізді ол қуантады, себебі тек қана кино немесе еліміздің имиджін ғана көрсету емес, жалпы табиғатымызды таныту деп ойлаймын. Қазақ-жапон кинокомпаниясы бірлескен жобаның басым бөлігі біздің өңірде түсіріледі. Режиссер фильмге жері шұрайлы, табиғаты көз тартар, жер жанатын арнайы таңдапты. Тек туындыны таспалап қана қоймай, өлкенің ең көрікті жерлерін туристерге танытуды да жоспарлап отыр. Аталған фильмге аймақ басшылығы қолдау көрсетіп, сәтті шығуына жағдай жасамақ. Қазір Алматы облысында туризмді дамытуға күш салып келеміз. Бұл фильм түсірілсе, өңірдің табиғатын, жерін танытуға себеп болмақ. Әрине, біз бастамаға қуаныштымыз, бірлесіп жұмыс атқаруға. Сіздердің сұрап отырғандарыңыз көп қаражат емес. Алдағы уақытта бірлесіп ақылдасамыз. Мүмкіндігінше біз қолдауға дайынбыз. Туындының тағы бір ерекшелігі, мұнда рөлдерді Самал Ислямова, Мирай Морияма бастаған таңдаулы актерлер сомдайды. Толық метражды фильм 1 ай бойы түсіріледі. Айта кетсек, режиссер бұған дейін «Жаңғақ тал», «Аңшы бала» фильмдермен көпшілікке таныс. Қамшат Мұхамеджан, Айбек Ақшолақов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысында 44 мың адам баспана кезегінде тұр. Үйсіз күйсіз жүргендердің көбі 7-20-25 бағдарламасы арқылы пәтер алудан үмітті. Тұрғындарды тұрғын үймен қамту үшін алдымен оларға мемлекеттік бағдарламаны түсіндіретін ақпараттық үгіт-насихат жұмыстарын жүргізу керек. Яғни азаматтарға жаңа жобаның тиімділігімен жүзеге асыру жолдары туралы мәлімет берілуі шарт. Өңірімізде бұл бағыттағы жұмыстар біраз кенжелеп тұр.
Осыған орай облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашов арнайы жиын өткізді. 17 аудан мен екі қала басшыларын тыңдап, аймақтарда атқарылып жатқан шаруалармен танысты. Қазіргі таңда бағдарлама бойынша Қарасай, Талғар аудандары мен Талдықорған қаласында көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталды. Жоба шарты бойынша баспанаға азаматтар 20%-тік алғашқы жарнамен қол жеткізе алады. Сонымен қатар тұтынушының тұрақты табысы, қарызы, несиесі болмауы керек. Ал ипотеканы азаматтар 7%-дық өсіммен 7 банк арқылы ала алады. Құнына келетін болсақ, осы алынатын үйдің құны Алматы, Астана, Атырау, Ақтау қалаларында 25 миллионға дейін беріледі. Яғни 25 миллионға дейін сіз ала аласыз, 10 миллион болсын, 15, бірақ ең жоғарғы жаңағы құны ол 25 миллион болу керек. Осы күнге дейін қазір кезде банк центр кредитте қазір 11 өтініш берілген Алматы облысы бойынша, соның 9-ын олар қазір мақұлдап осы құжаттарды қарастырып жатыр. Ежелден ақ ештінің сүті көптеген ауруларға ем екені белгілі. Облыста шекшек ата төлін өсірумен айналысатындар санаулы ғана. Солардың бірі Панфилов ауданына қарасты Жаркент қаласында тұрады. Бар болғаны 19 жастағы Алмас Батырхан сүтті ешкілерді бағып отыр. Кәсібін бастаған бір жылдың ішінде ол ешкі сүтімен аймақ тұрғындарын ғана қамтып қоймай, аудандық туб диспансер науқастарына да тегін көмек көрсетеді. Жас кәсіпкер туралы келесі бейнебаянда. Алмас Батырханның кәсіп ашуына мемлекеттік бағдарлама сеп болыпты. Жаркент гуманитарлық техникалық колледжінің түлегі республикалық жас проект конкурсына қатысып, 1 миллион теңге грант ұтып алған. Берілген қаражатқа асыл тұқымды 10 ешкіні сатып алыпты. Кезде практикаға мәдениет үйінде болдым. Сол жерде аудан әкімі Бердәулет ағайымыз, бұрынғы әкім, өзінің Жаркент қаласындағы негізгі проблемаларды айтып өткен болатын. Сол кезде бірінші проблема туберкулез ауруы Жаркент қаласында. Және де екінші проблемамыз асыл тұқымды мал дамымаған туралы бізге жеткізген болатын. Сол кезде осы проблеманы шешім ретінде мен осы асыл тұқымды мал және де туберкулез ауруына ем осы сүтті ешкіні дамытуды ойладым. Жалпы Жаркент қаласына осыны әкелуді ойластырдым. Жас Project жобасының шартына сәйкес грант ұтып алған кәсіпкер өз пайдасын ғана ойламай, өзгелерге қарайласуы қажет. Сол себепті Алмас Батырхан Жаркенттегі туб диспансерге ешкінің сүтін 5 ай тегін беруі тиіс еді. Берілген мерзімнен асып бір жылға жуықтаса да кәсіпкер бұл үрдісінен жаңылған жоқ. Әлі де науқастарға сүт апарады. Январ айына дейін жобасын өткізіп болып, туберкулезіне больницаға көмектесті, қыс бойы сүтін тасыды. Жоба бітті, бірақ жоба бітсе де міне биылдан бастап қайтадан мына қағаздарын бәрін неден өткізді де, тексерістен өткізіп қанын. Тағы да жалғастырып әлі үзген жоқ, туберкулезіне больницаға үйірді жатқан өзіміздің жерлестері жатыр бәріне енді. Кішкене болса да, бір тамшы болса да көмек болсын деп сүтін апарып көмектесіп жүрген. Жалпы Занинский деп аталатын асыл тұқымды ешкі сүтті болады. Олар ерекше күтімді қажет етеді. Ең бастысы уақытылы жем шөбін беріп сауып отыру керек. Жас кәсіпкердің айтуынша күніне әрқайсынан 1,5-2 литр сүт сауады. Жалпы үйден келіп алып келетін клиенттер бар. Ол кісілерде ауырып келетін кісілер бар. Баласын іздеп келетін кісілер бар. Сол кісілерге аптаның 5-ші күні жұмасы тегін береміз. Қалған күндері жем шөбін ақтау мақсатында сатылады. Ешкі сүті ана сүтінен кейінгі дәрумендігі жағынан да, құнарлығы жағынан да ерекше емдік қасиетке ие өнім. Бұдан бөлек дәрігерлер мен ғалымдар жаман ауруларға шипа екенін дәлелдеп айтып жүр. Сондықтан жаркенттік жас кәсіпкер асыл тұқымды ешкілер санын көбейтіп, ісін ілгерілетпек ниетте. Мадина Берікқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Алматы облысындағы үкіметтік емес ұйымдар шағын және орта бизнестің дамуына белсенді атсалысып келеді. Бүгінде олар қолға алған үздік 10 жоба нәтижесін бере бастады. Соның бірі Ескелді ауданының әйелдерге көмек көрсету орталығы бірлестігінің жобасы. Ұйым мемлекет тарапынан бөлінген грантқа 10 тігін машинасын алып, әйелдерді жұмыспен қамтып отыр. Өңірдегі игі бастама жайлы тілшіміз Атамұра Мұратұлы тарқатады. Мейрамгүл Тоқтасының әубастан ине сабақтап кесте тігуге икемі бар еді, бірақ жаңа үлгідегі тігін машинасы жоқтықтан бұл іске ден қоя алмай жүрген. Ауданға келген 10 машиненің бірі оған бұйырды. Қазір қолы қалт етсе машинасына жүгіреді. Үйде отырып киімнен бастап көрпе жасық секілді үй тұрмысына қажетті заттарды дайындайды. Бағдарламаның арқасында көп табыстарға қолымыз жетіп, мінекей бұрын қиыншылық болып еді күйеуіме қарап отырып. Енді қазір өзімде жұмысты болдым. Бағдарламаның арқасында машинасын беріп, мінекей өзім бала шағамды асырап, табыстарға қолым жетіп,
қазір жағдайым жақсарып келе жатыр. Мейрамгүлден бөлек тігін мәшинесіне ие болған ауданда тағы 9 әйел бар. Барлығы да жоба негізінде жұмыспен қамту орталығында 3 айлық тігіншілік курсынан өткен. Мына жобаның несі, міндеті сол үйде отырған 50 жастан асқан әйелдер, үйде отырған балалары кішкентай әйелдер, мектепке баратын кішкентай балалар әйелдер, көп балалар аналар, олар жұмысқа шыға алмайды, сол қыздармен жұмыс жасап, соларды үйде жұмыспен қамту бір-бір мәшинелерін беріп қойдық. Сонымен олар табыстың көзін көрсетіп атырмыз, сол табысты табу жатыр деп есепке болады. Жалпы Ескелді ауданының әйелдерге көмек көрсету орталығы бірлестігі 2002 жылы ашылған. Содан бері ұйым тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, жапа шеккен нәзік жандарға көмек көрсету бағыттары бойынша жұмыс істеп келеді. Атамұра Мұратұлы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесінің игілігі жайлы тағы бір материалды назарларыңызға ұсынамыз. Кербұлақ ауданында қамқор мүгедектер қоғамы да былтыр тап осы жәрмеңкеге қатысып 1 миллион теңгенің грантын иеленген болатын. Сол қаражатқа қарттар мен мүгедектерге арналған оңалту орталығына қажет құрал жабдықтар сатып алынды. Бір жылдан бері жұмыс істеп жатқан орталықтың қазіргі жай-күйін тілшіміз Елдана Сәрсенбаева біліп қайтты. Бұрындары Кербұлақ ауданында оңалту орталығы жоқ еді. Ел жұрт салпақтап Алматы мен Талдықорғанға баратын. Былтыр Сарыөзектен орталық ашылғанда қарттар мен кембағал жандардың қуанышында шек болмады. Гүлмира Шалбаева соның бірі. Сырқырағанда жан таптырмайтын аяқ қолына уақытылы келіп ем алып тұрады. 2017-ден бастап осында неге жетіп, мені мейрамхана апайға рахмет, қоғам нелеріне рахмет, өстіп бізді қолдап, мүгедектерді қорғап осындай кішкене болса да жақсылықтан көмектерін көрсетіп жатқандарына көп-көп рахмет айтамын. Қарттар мен мүгедектерге арналған оңалту орталығы бүгінде нәтижелі жұмыс істеп жатыр. Былтыр 28 қария мен 39 мүмкіндігі шектеулі жан осы орталыққа келіп ем қабылдаған. Биыл бұл мекеме өз жұмысын 1 маусымнан бастады. Жалпы ауданда 1384 мүгедек бар, оның 782-сі 1-2 топтағылар. Енді келешекте әлі де болса бізде қамтылмай жатқан ДЦП мен ауыратын балалар, инсульт алған адамдар, үлкен қарт адамдардың ішінде де бар инсульт алған адамдар, балалардың ішінде де бар. Енді соларға арнап тағы да осы оңалту орталығын кеңейтіп, соларға арнап құрал жабдықтар алсам ба деген ойым бар. Ойдағы жоспар алдағы уақытта іске аспақ. Бүгін бірлестік пен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының облыстық филиалы жанындағы іскер әйелдер кеңес арасындағы меморандумға қол қойылды. Сонымен қатар кеңес тарапынан оңалту орталығына 500 мың теңге қаржылық көмек көрсетілді. Елдана Сәрсенбаева, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Грекияда алапат өрттен 50 адам қайтыс болды. Алаптап ыстық Жапон жұртын шыжғырып барады. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Грекияда болған орман өртінен 50 адам қаза тапты. Тағы 100-ден аса тұрғын түрлі деңгейде жарақат алған. Дәрігерлердің айтуынша олардың көбісінің халі нашар. Жалын Афинадан 50 шақырым жердегі таулы ауданда тұтанған, бірақ лаулаған оттың түтіні қалаға дейін жеткен. Қазір тілші жаумен күресуге 600-ден аса өрт сөндіруші, 5 тікұшақ пен 300 техника жұмылдырылды. Бірақ мамандар қатты жел оны сөндіруге кедергі келтіріп отырғанын айтады. Тұтанған жалын салдарынан қала қалың тұман астында қалды. Ал оқыс оқиғаға байланысты Грекия президенті елде аза тұту күнін жариялады. Ғалымдар тіс пастасын зиянды екенін анықтады. Зерттеу кезінде америкалық пастаның құрамында кездесетін E171 титан диоксиді екінші топтағы қан диабетін тудыратын жөнінде қорытынды жасаған. Мамандар бұл болжамдарын 11 адамнан тұратын топта жүргізген зерттеулердің көмегімен растап отыр. Ол зерттеу нәтижесіне сәйкес 8 адамның қан құрамында титан диоксиді кездескен және олардың барлығы диабеттің екінші түрімен ауырған. Ендігі уақытта ғалымдар диабетке шалдыққандар санының күрт өсуін, құрамында E171 кездесетін тіс пасталары мен косметиканың жаппай шығарылуымен байланыстырып отыр. Жапонияда аптап ыстықтан соңғы бір аптада 65 адам көз жұмды, тағы 21 адам дәрігерлердің көмегіне жүгінген. Билік күннің қатты ысуына жапай шеккендер әлі де арта түсе ме деп алаңдаулы. Ал жергілікті тұрғындардың мұндай күн райына дағдыланбауы жағдайды одан әрі қиындатып отыр. Елдегі мектептер мен балабақшалардың жартысынан көбінде желдеткіш жоқ. Ал синоптиктер жақын арада ауа райының өзгермейтінін ескертті. Сондықтан билік тұрғындарды далада ұзақ жүрмеуге шақырды. Кей мекемелер қызметкерлердің үйінде отырып жұмыс жасауына рұқсат еткен. Ал ақштың Флорида штатында 12 қабатты ғимарат құлады. Майами-Бич қаласында болған оқиға салдарынан
бір адам ауыр жараланды. Деректер бойынша қиранды астында тағы адамдар болуы мүмкін. Жалпы бұл апатқа құрылысшылар кінәлі. Олар биік ғимаратты бұзу үшін арнайы жарылғыш зат қолданған. Алайда оның күші жоспарлағанын әлдеқайда күшті болған. Әрі қауіпсіздік шарасы да қажетті деңгейде сақталмаған екен. Топтамына ғаламтор ақпараттармен дайындаған Атамұра Мұратұлы, Жетісу арнасы. Былтыр Алматы облысында 3 ескерткіш салынса, биылғы көрсеткіш одан 4 есеге көп. Яғни бір жылда 13 ескерткіш пайда болмақ. Қазірге дейін тас мүсіннің 6-ау орнатылған, қалған 7-ау жыл соңына дейін тұрғызылады. Мұндай ақпаратта облыстық тарихи мәдени мұраны қорғау жөніндегі орталықтың директоры Ғалымжан Оспанов айтты. Баспасөз брифингінде Оспанов орталықтың былтыр атқарған жұмыстарын жан-жақты таныстырды. Сонымен қатар алдағы жоспарларын жариялады. Мәселен, биыл мәдени ескерткіштер энциклопедиясы атты 2 томдық жинақ жарық көрді. 500 данамен таралған еңбекте Жетісу жерінің тарихи және мәдени ескерткіштер туралы толық мағлұмат бар. Сонымен бірге облыс аумағындағы ескерткіштердің электрондық картасы дайындалды. Оған 3 қала және 16 аудан аумағындағы тарихи мәдени жәдігерлер енгізілген. 13-ші республикалық комиссиядан қолдауын тауып, оның ішінде жаңағы Мұхамеджан Тынышбаев, Айша Ғалымбаева және де Мұхтар Арын деген академик ағамыз және де Орбұлақ шайқасы мемориалды кешен. Жалпы Алматы облысы бойынша біз 2343 ескерткіштер бар. Оның 1420-сы бізде археология ескерткіш болса, 292-сы архитектура ескерткіштері болып саналады. Ер есімі ел есінде. Жаркент қаласындағы бір көшеге еңбек ардагері. Кеңес кезеңінің жоғары наградаларының бірі Ленин орденін иеленген Азат Машуровтың есімі берілді. Салтанатты шараға Памфилов ауданының зиялы қауымы, марқұмның көзін көрген қала тұрғындары жиналды. Азат Машуров Қазақстандағы ұйғыр ұлтының көрнекті өкілі. Жетісу өлкесінің әлеуметтік экономикалық тұрғыда дамуына аянбай тер төккен азамат. Еңбек жолында сан жауапты қызмет атқарған. 1980-89 жылдар аралығында Алакөл аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы болды. Дәл осы Машуровтың тұсында үш арал қаласы қауырттамып, алғаш рет қала мәртебесін алды. Өмірінің соңғы жылдарында ол өзі туып өскен ауылы Пиджимде ұжымшар басқарды. 2000 жылы небәрі 60 жасында жүрек талмасынан қайтыс болды. Қазақта бір жақсы сөз бар ғой, өздерің білесіңдер. Елінің атын ері шығарады, ерінің атын елі шығарады деген. Біздің алдымыздағы бір мүшел, бір жарым мүшел, жасы үлкен, үлкен біздің ағаларымыз болды. Біз сол кісілерге қарап бой түзеп өстік. Ол сол адамдардың қатарында осы Азат Машуров ағамыз, Ғалым Тұрғанбаев ағамыз, Ерніяз ағамыз, Әлсайғы Ибрайым Олдаев деген ағаларымыз болды. Ал енді сол кісілердің бәрі халыққа адал қызмет жасады. Текке өтпеген өмір. Азат Машуров туралы жазылған ғұмырнама кітап осылай аталады. Расында да өмірі текке өтпеген. Ел үшін, жер үшін атқарған еңбегі зор дейді көз көргендер. 1970 жылдарда Панфилов аудандық атқару комитетінің төрағасы болды. Ұйымдастырушылық қабілет арқасында жоғарыдағылар оны Мәскеуге коммунистік партияның орталық комитетіне қарасты жоғарғы партия мектебіне жолдады. Үміттерін ақтады. Азат Машуров оралысымен тынбай еңбектенді, орден медальдармен марапатталды. КПСС-тің 27-ші съезіне делегат болды. Халыққа қызмет жасаған адам, ол табиғаттың заңдылығы, ол түбінде оны ел көреді, жұрт көреді, ел бағалайды. Мен бүгін Азекең еңбегін бағалады деп есептеймін. Болашақ жастар еліне, халқына осы азаматтар сияқты қызмет етсе деп ойлаймын. Азат Машуров өнегелі отбасы еседі. Ол жұбайы Дұрням апаймен бірге 35 жыл тату тәтті өмір сүрді. Қоғамға пайда келтірерлік саналы ұл қыз тәрбиеледі. Жанұясы атпал азаматын ардақтаған еліне дән риза. Бұған дейін есімі туған ауылы Пиджимдегі бір көшеге берілгентін. Енді аудан орталығында тағы да бір көше аталды. Ер есімі ел есінде дейді толқыған жұбайы. Таскыныңды бүкіл өмір жасаған жақсылықтары алдыдан шығып жатыр деп ойлайым. Бүгінгі қуанышқа келген бүкіл халқымға басымды иіп рахметімді айтам.
Атап өтерлігі, Азат Машуровтың атында Пиджим ауылдық мектебінде арнайы класс-музей бар. Отбасының көмегімен ашылғантын. Ондағы бар жәдігерлер мен мұрағаттардың арқауы біреу. Өскелең ұрпаққа ел мен жерге деген махаббатты, адал еңбекті насихаттау. Гүлжанат Мақұлжанова, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қазақстандық балуандар Азия чемпионатында командалық есепте екінші орынға ие болды. Үндістанда жастар арасында грек-рим күресінен өткен құрлықтық біріншілікте жерлестеріміз 2 алтын және 5 қола медальді жеңіп алды. Еліміздің ұлттық құрамасы сапында 10 балуан өнер көрсетсе, соның төртеуі Алматы облысынікі. 60 келі салмақ дәрежесінде күрескен Ғалым Қабдунасыров алтын медальді иеленді. Панфилов ауданының тумасы финалда әлем чемпионы ирандық спортшының жауырынын жерге тигізді. Сонымен қатар Санжар Темірбек пен Арслан Әбдірахманов үшінші орыннан көрінді. Мамандар жас саңлақтардың бұл жетістігін жоғары бағалап отыр. Жүлдегерлер енді 42 айында Словакияда өтетін әлем чемпионатына қатысады. Шеберлігін шыңдайтын жарыстар бар Қазақстанның ішінде және шет мемлекеттерде. Соның барлығынан жаңағы өтіп шықты бұл балалар. Сонда жаңағы бұл жетістік енді сондай жаңағы әр сатыдан өтіп шыққанның арқасында деп ойлаймын. Көгалда хоккейден Қазақстанның әйелдер және ерлер құрама командасы Азия ойындарына қызу дайындалып жатыр. Дүбірлі жарыс тамыз айының ортасында Индонезияда өтеді. Хоккейші қыздар Таиландта болған лицензиялық турнирде жеңіске жетіп жолдама алған еді. Ерлер құрамасы болса, Оман еліндегі іріктеу сынында сүрінбей, Азия ойындарына қатысу құқығына ие болды. Айта кетейік, ел құрамасының 90% жетісу өңірдің ойыншылары жасақтайды. Жерлестеріміз кіші олимпиада ойындарында баланған жарыста жүлдегер атануды көздейді. Бұл мақсатқа жету үшін қазақстандықтар Екатеринбург пен Қазан қалаларында ресейлік командалармен бірге оқу-жаттығу жиынын өткізуді жоспарлап отыр. Біздің қарсыластар өте тәжірибелі деп айтсақ болады. Дүние жүзінде деңгейде алдыңғы орындарда. Бірақ оған қарамастан олармен қатарлас ойнап, жақсы нәтиже көрсетеміз деп ойлаймын. Біздің группада Бангладеш, Таиланд, Пакистан, Оман елдер бар. Олардың барлығы өте жақсы команда деп айтсақ болады. Бірақ бәрімен де жақсы тең ойнауға болады. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.